Бірінші қарағанды телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабек фармысыздар халдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қатерлі ісік дертіне шалдыққан 5 баланың анасы заңды баспанасынан айырылып 5 жыл бойы пәтер жалдап жүр. Шағымданушының қолында сот шешімі бола тұра, алдап кеткен компаниядан өз ақшасын қайтарып ала алмай жүр. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек коммуналдық қызмет пен мердігерлердің қысқа дайындығын тексерді. Биылғы жылу беру маусымы әдеттегіден ерте, яғни 28 қыркүйектен басталды. Тамирис тарихи драмасын жасаған шығармашылық топ Қарағандыға келді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан мега жобаға көрерменнің қызығушылығы жоғары. Қатерлі ісік дертіне шалдыққан 5 баланың анасы заңды баспанасынан айырылып 5 жыл бойы пәтер жалдап жүр. 6 мәрте химиялық терапия мен 4 отаны басынан кешкен әйел қанша ғұмыры қалғанын білмейді. Жағдайы күн сайын нашарлағандықтан өліп кетсе балалары далада қаңғып қалама деп сары уайымға салынған. Жанай қайына құлақ асар адам таппаған көп балалана бүгін тілшілердің көмегіне жүгінді. Ну не могу я, потому что за мной нужен уход при таком диагнозе. Господин президент, прошу вас откликнуться на мои эти... на это обращение. Гүлжан Қалданова 5 жыл бұрын Намат компаниясынан үй сатып алып, қоныс тойын тойлаған еді. Бірақ көп балалы ананың бұл қуанышы ұзаққа созылмады. Себебі 10 күн уақыт ішінде дайын болатын құжат рәсімдеу жұмыстары 3 жылға созылған. Мұнымен қоса баспана банкте кепілдікте екенін де білмеген. Кепілдіктен шығару үшін Гүлжан өз қалтасынан қаржы жұмсағанын және қайтарымсыз қалғанын айтады. Осы уақыт ішінде үйді қайтарып береміз деген мекеме басшысы Нұрғазы Әдікеновке алданып қалғанын айтып кейін. 2016 жылдың тамыз айында үйді босату жөнінде келген құжаттар бір отбасының көңілін су сепкендей басады. Сонымен не істейміз деді, сотқа бердік, бізде бердік, олар да беріп жатты. Сонымен Верховный сот бұл үйлер банкіге тиісті деді, да, бізге шығатын уведомление берді. Сонымен августта шығарып жерді. Ал қорғаушының сөзінше үйді рәсімдеу жөндегі талабар заңды деп танылды. Тіпті жоғары сот шешім бойынша Намат компаниясын жөндеу жұмыстарына кеткен қаржыға дейін қосып, көп балалы отбасыға қайтаруға міндеттеген. Әзірге бұл іс 4 жылдан бері тек қағаз жүзінде қалып отыр. Жоғарғы соттың соңғы шешімі бойынша Ахметтің пайдасына 76 миллион, Лажимовтың пайдасына 45 миллионнан жоғары ақша, Қалдамовтың пайдасына 27 миллионнан жоғары ақша өндірілді. Соттың шешімі ең соңғы 16 жылы күшіне енді. Мінекі қазір 4 жыл кетіп бара жатыр. Міне осы шешім орындалмай тұр. Тамыз айында өңірге жұмыс сапарымен келген президент кеңесшісі Аида Балаева бұл мәселемен толық танысып, жергілікті мемлекеттік органдарға шешу жолдарын қарастыруды тапсырған екен. Алайда айтылған сөз сол күйінде қалыпты. 5 бірдей балапан үшін безек қаққан ананың ендігі үміті мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевта болып отыр. Тіпті хат жазып та жіберген көрінеді. Қазір жанұя қала сыртында кішкентай үйде тұрып жатыр. Мемлекеттен ешқандай да жәрдемақы сұрамайтынын білдірген Гүлжан Қалданованың бар арманы көз түрсінде балаларының баспаналы болғанын көру. Айнұр Шалғынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елмен етіне араласып, бұқараның мұнзарына дер кезінде назар аударған жөн. Өткен дүйсенбіде ғана Facebook парақшасына тіркелген аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек бүгін қарамағандағыларға осындай тапсырма жүктеді. Облыс әкімі алғашқы жазбасында халықтың әл-ауқатын жақсартуға, сондай-ақ алға қойған міндеттерді бұқарамен ашық талқылайтын жазып қалдырған. Кезекті аппараттық жиында осы және өзге де сұрақтар қаралды. Күн тәртібінде тұрған сұрақтарға көшпес бұрын облыс әкімі Жезқазғандағы ауысу мәселесіне тоқталды. Мыстөлкедегі жұрт су құбырындағы апат салдарынан 4 күннен бері тіршілік нәрінен тарығып отыр. Тұрғындар бұл туралы әлеуметтік желілерге де жазып, әкімшіліктің қабылдау бөліміне де қоңырау шалып шағымданған. Шаһар әкімі Қайрат Бегімов қазіргі уақытта құбырды іске қосу жұмыстары жүріп жатыр деп қысқа қайырды. Жеңіс Қасымбек ертең сағат 3-ке дейін барлық тұрғын үй сумен қамтамасыз етілсін деп тапсырма беріп әкімге ескерту жасады. Сегодня отработайте, чтобы подвоз воды был в полном объеме.
Бүгін барлық тұрғын үйге толық көлемде су жеткізілсін. Тіпті су тасымалдаумен айналысатын ұйымға қатысты шағым көп айтылуда. Мүлде қалыпты жағдай емес. Осы мәселеге қатысты сізге ескерту жасаймын. Күн тәртібіндегі бірінші сұраққа да кезек келді. Жыл басынан бері облыста мемлекеттік сатып алу негізінде біршама үнемдеу болған. Қалған қаржы маңызды жобаларға қайта бөлінбек. Атап айтқанда Қарағанды, Жезқазған, Сәтбаев және Балқаш қалаларында тұрғын үй салу, сондай-ақ атаулы әлеуметтік көмек төлеу үшін және тағы басқалары бар. По трансфертам на развитие в связи со сложившейся экономикой по итогам государственных закупок. Қолданыстағы экономиканы дамытуға берілетін трансферттер үшін және мемлекеттік сатып алу нәтижелер бойынша республика біздің жобаларымыз арасында қаражатты қайта бөлуді қолдайды. Қарағанды, Теміртау, Жезқазған қалалар және Абай, Жаңаарқа аудандарын электр, су, жылу және газбен қамтамасыз ету үшін қаржы бөлінді. Сондай-ақ маңызды жобалар қайта жалғастырылатын болады. Жиын соңында Жеңіс Қасымбек қарамағындағыларға әлеуметтік желілерді бақылап, парақшаларды өздері жүргізуді талап етті. Аймақ басшысы өткен дүйсенбіде Фейсбукке тіркеліп, өзекті мәселелерді тез арада шешіп отырмақ. Өйткені қазіргі күні тұрғындар олқылықтар мен қиындықтар жайлы әлеуметтік желілердегі жергілікті топтарда бөлісіп отырады. Я призываю, коллеги, всех вас присутствовать в социальных сетях. Мен сіздерді, әріптестерімді әлеуметтік желілерде белсенділікке шақырамын. Тек парақшаны ашу ғана емес, халықпен жұмыс істеу қажет. Бүгінгі таңда көптеген мәселелерді өздеріңіз шешу керек. Тапсырманы жоғарыдан күтпеңіздер. Өздеріңіз жедел шешім қабылдаңыздар. Сондай-ақ жиын барысында кадрлық ауыс түйіс болды. Қарағанды облысы бойынша комитеттің атомдық және энергетикалық қадағалау мен бақылау аумақтық департаментінің жаңа басшысы болып Бауыржан Беркішев тағайындалды. Бұған дейін ол Қазақстан Республикасының энергетика министрлігі электроэнергетикасы саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыру департаментінің мониторинг және өтініштермен жұмыс басқармасының басшысы болып қызмет атқарды. Айжырқын Сейсен, Жасал Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай облыс әкімі Жеңіс Қасымбек коммуналдық қызмет пен мердігерлердің қысқа дайындығын тексерді. Бүгінгі күні өңірдегі әлеуметтік нысандарға жылу берілді. Биылғы жылу маусымы әдеттегіден ерте, яғни 28 қыркүйектен басталды. Аймақ басшысы Жеңіс Махмұтұлы нөмір 1 және нөмір 3 жылу электр орталығына барып, дайындық жұмыстарын тексеріп қайтты. Биыл екі кәсіпорынды жөндеуге үлкен қаржы жұмсалған. Екі станцияда шаһарға жылу таратады. Облыс әкімін мұнда апат қаншалықты жиі болып тұратыны қызықтырды. Өткен қыста оңтүстік шығыс аудандарының бірінде бір күрделі апат орын алған болатын. Осы уақыт ішінде апат жойылды. Биылғы жылы жылу желілері ауыстырылды. Сондықтан да бұл ауданда жылу беру іркілістері күтілмейді. Сондай аймақ басшысы Қарағанды су кәсіпорында болып қайтты. Онда су тазарту құрылыстары мен зертхананы аралады. Облыс әкімі ауыз судың сапасына да ерекше назар аударды. Качество, ну, мы не только питьевую воду контролируем, но контролируем еще исходный источник. Это питьевая исходная вода поступает к нам. Мы обрабатываем, обеззараживаем, очищаем. У нас все есть для этого. И, естественно, выдаем качественную воду потребителю. Бұдан бөлік Жеңіс Қасымбек Қазбекпе аудандағы көшелерді тазалауға жауап беретін тазалық эксперт компаниясының жұмысымен танысты. Қыста кәсіпорын қызметкерлері көлік жүретін және жаяу жүргіншілер жолдарын қардан тазартатын болады. Мекеменің қарауында 173 бірлік техника бар. Оның 15-і осы жылы сатып алынған. Алайда қар қарқынды жауған кезеңдерде қаланы тазалауға қосымша жалға алынған көліктер жұмылдырылады. Практически у нас бүгінде мекеме жолдарға себуге арналған 15 000 тонна құм-тұз қоспасын сатып алып, қыс мезгілінің алғашқы айларына қажетті жанар жағармаймен қамтамасыз етілген. Сондай аймақ басшысы университет көшесінен Приканальная көшесіне дейінгі құрылысшылар даңғылын қайта жаңарту барысын тексерді. Мұнда қиыршық мастикалық асфальт бетоны төселді. Қазір қоршаулар, гранит жиектері орнатылып, тротуарларға кеспетас төселіп жатыр. Айжырқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал
Ал Тамирис тарихи драмасын жасаған шығармашылық топ Қарағандыға келді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан мега жобаға көрерменнің қызығушылығы жоғары. Себебі бюджет 2 миллиард 260 миллион тұратын кинокартинаны дайындауға 3 жылға жуық уақыт жұмсалды. Алматы және Нұрсұлтанда тұсауы кесілген фильмді қарағандылықтарға режиссер Ақан Сатаевтың өзі келіп таныстырды. Көпшілікпен кездесуді Қарағанды облысының мәдениет мұрағаттар және құжаттама басқармасы ұйымдастырды. Қарағандыға келгендері шығармашылық топтың бір бөлігі ғана. Кинокартинаны дайындау барысында жалпы саны 400-ге жуық адам еңбек еткен. Режиссер Ақан Сатаев қалыптасқан дәстүрді бұзбай кезекті жұмысында өз әкеліп жерлестеріне таныстырды. Фильмнің бас продюсері Әлия Назарбаева. Идеяда Әлия ханымға тиесілі. Картина ауқымды жоба болса да 100% қазақстандық өнім, дейді режиссер. Кир патшаны сомдаған голливудтық актер Гасан Масудтан басқалары барлығы отандық мамандар. Тамирис жобасы өте күрделі тарихи дүние, бірақ та біз толығымен 100% барлық жаңағы түсірілім алаңындарда, түсірілім топ, локацияларымыз бәрі Қазақстанда болды. Және ол тек қана қазақстандық кәсіпкерлердің күшімен жасадық. Тамиристі сомдау мәртебесі мыңдаған үміткердің ішінен бағы жанған Альмира Тұрсынға бұйырды. Негізгі мамандығы психолог болғандықтан басты кейіпкерді мінез құлқын тану өте қызықты болғанын айтады. Дегенмен үлкен кинодағы алғашқы тәжірибесі соншалықты жеңіл болмаған. Қаланың баласы болғандықтан атқа отырып, даланың өміріне бейімделу қиынға соққан сөзінше, тіпті бір мәрте аяғында сындырған көрінеді. Әрине қорқынышты болған, мен атты сөйтіп жақын көп сөйтіп көрген жоқпын. Сол үшін әрине мен қалада өскен қызбын, маған сол бәрі жана болды, бірақ мамам риза болды. А маған айта, ал енді сен ауылдың өмірін көресің деп, атын артынан жинап енді мені түсінесің деп, қала өмірін кішкене басқаша байғыласың. Әрине көп нәрсеге біз үйрендік. Кино көне түрік және көне парсы тілдерінде түсірілді. Бұл шешім актерлердің көбіне қиындық туғызған. Тіпті өз сөздерін жаттап айталмай, бекітіліп қойған рөлдерінен бас тартқандары да болыпты. Дегенмен бәрінде сабасына түсірген режиссер отандық әртістер үшін ескі тілде сөйлеу тамаша тәжірибе болғанын айтады. Актерлерде түсірілімде қалай қиналғандарын бүгінде күліп еске алады. Бірінші дубльде ақырын сөйлеп шықтым, асықпай жаңағы өңіз, яшуқ, әр сөзді еске түсіріп. Сосын ақын аға айтты, әділ мынау бүйтіп сөйлесек екен ауыз. Не сағат болады, кәдімгідей мынандай немен. А, жақсы, өмірдегідей екен, жылдамдатып кетсем тілім күрмеп қала береді ғой. Тоқтап балам, жүрмейді. Қарағандылықтар шығармашылық топты ыстық ықыласпен күтіп алды. 2,5 сағаттық киноны тапжылмай қарап шыққан көрермен соңғы титрлармен бірге орындарынан тұрып, үзіліссіз қол шапалақтады. Тарихи туынды биылғы жылы Оскар сыйлығына ұсынылмайды, себебі комиссия мүшелері халықаралық байқауға өзге картинаны таңдап алыпты. Сондай-ақ бүгінде фильм кинотеатрларда тек орыс тіліндегі дубляжбен көрсетіліп жатыр. Себебі фильмнің жазуларын латын әліпбиінде жазу барысында қателіктер кеткен. 1-2 күнде кемшілікті жөндейміз деген режиссер қазақ тілді нұсқасы да кешіктірілмей көпшіліктің назарына ұсынылады деп сендірді. Алмас Мұсабеков, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық Нұр Отан партиясы жанындағы Жас Отан жастар қанатының 20-шы кезекті сайлау конференциясында түрлі мәселелер қарастырылды. Сессияда аймақтық Жас Отан жастар қанатының осыған дейінгі атқарылған істер талқыланып, жаңа төрағасы сайланды. Кезекті конференцияда бұған дейін атқарылған істер сарапқа салынды. Бүгінде аймағымызда 11300 Жас Отанның мүшесі бар. Олар өңірде түрлі шараларға белсенді атсалысады, дейді партия өкілдері. Айта кетсек, облыстық Нұр Отан партиясының жанындағы Жас Отан жастар қанатының бұрынғы төрағасы Нұржан Жетпісбаев облыстық жастар басқармасының басшысы болып тағайындалған. Нұр Отан партиясы Қарағанды облысы филиалында, Нұр Отан партиясы Қарағанды облысы филиалы жанындағы Жас Отан жастар қанатының 20-шы есеп беру сайлау конференциясы өткізіліп жатыр. Бүгінгі күндегі бірінші қозғалған мәселе ол біздің алдыңғы төрағамыз Нұржан Арғынұлы, сол кісінің есебі өткізілді. Және де алдағы уақыттағы Нұр Отан партиясы менен Жас Отан жастар қанатының тығыз байланыстағы бірнеше мәселелері, бірнеше сұрақтары қозғалды.
Бұл конференцияға жасотан жастар ғана орталық аппаратымен облыстық Нұротан партиясының өңірдегі жастар мекемелерінің басшылары және аймағымыздағы жасотанның мүшелері қатысты. Жиында Ержан Хамитов облыстық жасотан жастар ғанатының төрағасы болып бір ауыздан сайланды. Ержан Болатұлы бұған дейін Теміртауда конфессияаралық мәселелерді зерттеу және сараптау орталығының директоры болып қызмет атқарған. Кім Ержан Болатұлын кандидатурасын қолдай, қол көтерсін? Жақсы. Ержан Хамитовқа әріптестер табыс тіледі. Жаңа төраға енді өңірдегі жастар мен белсенді жұмыс істеуге барынша тырысатынын атап өтті. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жас туристер мәдени-тарихи орындарды аралады. Онда 5 баладан тұратын 11 топ қамтылған. Экскурсияда шаһарымыздың айналасындағы тарихи ескерткіштер белгіленген. Бұл жоба мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің бастамасымен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Экскурсия 5 бағытта жүргізілді. Шараға 35 жас турист қатысты. Әр топта 5 бала, 2 жетекші және жас туристердің қауіпсіздігін бақылайтын 2 ересек адамнан болды. Экскурсанттардың бағыттары мобиль түрде бақыланып отырды. Балалар 15 шақырымда жүріп, барған жерінде шатыршада түнеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, саяхатшылар түнде алау жағып, жауын-шашын, ауа райының ыстық суығына қарамай саяхатты сәтті өткізген. Жоба аясында 5 баладан тұратын 11 топ ұйымдастырылды. Топтардың барлық жолдары мобильдік қосымша арқылы бақыланып отырды. Балалар өте көңілді қайтты, өздерінің көңіл-күйлерімен бөлісті. Және бұндай жобалар әлі де ұйымдастырылады деген ойдамыз. Елдер Мұхамеджанов 13 жаста, Сырыптаудағы 56-шы мектепте 8-ші сынып оқиды. Бұл топ Қарағанды қаласының жанындағы Ақшоқы, Қарашоқы таулары мен Спасқа мемориалды кешеніне және Құрмауылына дейін 20 шақырымдай жер жаяу жүрген. Жолда шатырша құрып, неп өздері тамақ істеген. Елдер саяхат өте қызықты өткен және далада қалай жүріп тұруды үйренгенін де атап өтті. Бағытқа ұрдық, өзіміз таңғы және кешкі ас жасадық, істедік. Бізге палаткада жату, палатканы құру, қалай құру керек екені, сон қалай, біз қаншама тастар әдемі көптеген өсімдіктермен таныстық. Бұл саяхат барысында қала балаларын таза табиғат аясында серуендеп, туған жердің қасиетін сезінуге ықпал жасады. Жаңа жоба болашақта қолдау тапса, балалар қала өмірінен тыс жағдайларға да куә болар еді дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыға хоккей клубы өз айдынында өткен ойындар сериясында 3 мәрте қатарынан жеңіске жетті. Соңғы матчта Тамбов ұжымына қарсы кездесу өткізген жерлестеріміз қонақтардан басым болды. Қос команда арасындағы соңғы кездесу 2-1 есебімен арқа жігіттерінің пайдасына шешілді. Сарыға жұма алғаш сәттен-ақ бірден жойқын шабуылдарға көшті. Соның нәтижесінде 9-шы минутта қарағандылықтар бірінші болып есеп ашты. Нәтижелі соққының авторы Сергей Голоднюк. Арқа жігіттері соғылған шайбадан екпін алып қарсылас қақпасына шабуылдарды үдете түсті. Ресейліктер болса қорғаныста сауатты ойнай алды. Екінші кезеңде де ойын өрнегі өзгеріссіз қала берді. Айдын иелері үнемі жойқын шабуылдар жасап, қонақтар қорғаныста жақсы өнер көрсетті. Бірақ екінші 20 минуттықта ресейліктер арқа жігіттерінің қателігін өз пайдаларына асырды. Осылайша Тамбов ұжымы табуда көрсеткішті бірде бірге жеткізді. Алайда Сарыға командасы бұл өзгерісті жауапсыз қалдырмады. Тынымсыз шабуылдар тағы бір шайбаны соғуға мүмкіндік берді. Кеншілер капитаны Андрей Брюков жеңісті шайбаның авторы атанды. Скажу так, да, я согласен с коллегой, был хороший такой матч. Керемет матчқа куә болдық. Команда мүшелеріне алғысымды айтамын. Олар бүгін тамаша ойын көрсетті. Қойылған барлық тапсырмаларды орындады. Өз айдынымыздағы кездесулерді сәтті аяқтадық. Барлық қарағандылықтарды жеңіспен құттықтаймын. Үш мәрте жеңістен кейін Сарыға командасы турнирлік кестеде 11-ші орынға орналасты. Кеншілердің келесі ойыны 4-ші қазанда Нұрсұлтан қаласында өтеді. Арқа жігіттерінің бұл жолғы қарсыласы астаналық Номад командасы. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Аптабасы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.